қайырлы күн құрметті оқушылар, есімім Дәурен Төлбасы, математика пәнінің мұғалімі. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз бұл сызықтық теңсіздіктер үшін өте маңызды тақырыптардың бірі сан аралығы. Бүгінгі сабағымыздың мақсатымыз да осы сан аралығын өте жақсы біліп шығу, осыған байланысты бірігу, қиылысу тақырыптарын меңгеріп шығу болады. Егер сабаққа дайын болсақ, онда бастайық. Сонымен оқушылар, ең бірінші сабағымызға кірсек, бұл жерде көріп тұрғанымызда бізге неге берілген сан аралықтары берілген. Осы сан аралықтарына біз қазір сандар жазатын боламыз. Сан аралығында білеміз, ол -0-ден 1, 2, 3, 4, 5, 6-ға дейін, және солардың -1, -2, -3 деген сандар болады, -x-тен +x-ке дейін баратын сандар. Осы сан аралығында біз екі санды белгілеп алсақ. Мысалы, ең бірінші санды 2 деп алайық, яғни 2-ні көріп тұрғанымыздай, мен жабық нүкте ретінде белгіледім. Және келесі нүктені мен 5 нүктесі деп аламын. Және осының арасын боямын. Бұның мағынасы не оқшар? Яғни бұл оқшар бізде 2 мен 5-тің арасындағы кез келген санды алама болады деген білдіреді. Бұны мен сан аралығында былай көрсете аламын. Яғни x тиесілі, x неге тиесілі 2 мен 5-тің аралығында. 2 мен 5-тің аралығы деп мен осылай көрсете аламын. Жақсы ма? Қайтатын болсақ, 2 деген бұл бізде жабық болып тұр, сондықтан мен оған тік жақша қоямын. 5 деген де нүкте жабық болғандықтан, оған да мен тік жақша қоямын. Сонда оқшар, егер де нүкте жабық болса, біз оған не қоямыз, тік жақша қоямыз дегенді білдіреді. Енді оқшар, дәл осы ситуацияны басқаша қарастырайық. 2 бізде жабық емес ашық нүкте болса, 5 де жабық емес ашық нүкте болса, онда қалай болады? Ол кезде дәл сонда 2 мен 5-тің аралығын аламыз. Бұл жерде не болады? X тиесілі 2 мен 5 деп жазамыз. Енді бұл жердегі жақшалар жай жақшалар болады. Яғни оқушылар, егер нүкте ашық нүкте болса, іші боялмаған болса, онда біз оны жазған кезде жай жақшамен жазамыз. Яғни жай жақша дегеніміз кәдімгі жақша. Келесі оқшар мынандай түрі кездеседі. 2 боялады, одан кейін барып 5 боялмайтын жағдай кездеседі. Бұл жерде қалай жасаймыз? Бұл кесіндіні көрсету үшін біз былай жасаймыз. X тиесілі 2 боялып тұрма, сондықтан 2 бұл бізде тік жақша мен жазамыз. 5 бұл бізде боялып тұрған жоқ, сондықтан 5-ті біз жай жақша мен жазамыз. Немесе дәл осы ситуация керісінше болса, 2 бізде ашық, бірақ 5 жабық болатын болса, және осының арасындағы бізге аралықты табу керек болса, ол кезде былай жасайды екенбіз, x тиесілі 2 бұл жай жақша болады, 5 бізде тік жақша болады. Яғни осылай жасайды екенбіз. Енді ары қарай жалғастырайық. Ары қарай келесінде уже сәулелерге байланысты болады. Мысалы, 2 бізде жабық, және 2-нің оң жағы толық боялады. Қай жаққа дейін боялады бұл? +x-ке дейін боялады. Бұл кезде біз бұны қалай белгілейміз? X тиесілі тік жақша 2-ден +x-дік деп белгілейді екенбіз. Яғни бұл аралықты көрсету үшін тік жақша 2-ден +x-дік деп белгілейді екенбіз. Дәл солай оқушылар, мысалы, 5-тен 5 бұл бізде жабық емес болса, және оның сол жағы боялатын болса, біз бұны қалай көрсетеміз? Ал оқушылар, қалай ойлайсыңдар? Әрине, дұрыс айтасыңдар. Бұл x тиесілі -x-тіктен 5-ке дейін. Бұл жерде 5 жай жақша болады. Жақсы ма? Не үшін жай жақша болады? Себебі 5 бұл ашық нүкте болып тұр. Ашық нүкте болған үшін бұл бізде жай жақша болады екен. Енді оқушылар, бұл біздегі сан аралығындағы көрсеттік. Мына жерде біз интервал бойынша көрсеттік. Енді бұның көрсетудің үшінші түрі бар. Ол бізде былай. Мысалы, x 2 мен 5-тің арасында болса, яғни бізде x қайда орналасқан мына жерде, 2 мен 5-тің арасында орналасқан дұрыс па? Біз бұны былай көрсетеміз. Яғни x ол 2-ден үлкен, бірақ 5-тен кіші деп көрсетеді екенбіз. Екіншісінде 2 мен 5-тің арасында орналасқан, бірақ 2 мен 5 бұл жерде ала алмаймыз, иә? Өйткені олар ашық нүктелер. Біз бұны қалай көрсетеміз? X 2 мен 5-тің арасында орналасқан, бұл жердегі қарайтын болсаңдар таңбаларға, қатаң түрде 2-ден үлкен, қатаң түрде 5-тен кіші.
мына бірінші жағдайға қарайтын болсаңдар, 2 x 2-ден үлкен, бірақ тең болып қалуы мүмкін. X 5-тен кіші, бірақ тең болып қалуы мүмкін. Ал бірақ екінші жағдайда x ешқашан 2-ге тең бола алмайды, және x 2-ден всегда үлкен. Ал x 5-тен всегда кіші, бірақ 5-ге тең бола алмайды. Енді келесі үшінші түрін қарайық. Үшінші түрде қарандар, x 2 мен 5-тің арасында орналасқан, бірақ x 2-ден үлкен не тең, бірақ 5-тен строға кіші. Яғни x дегеніміз 2-ге тең бола алады. X 2-ге тең бола алады, бірақ үлкен. Және x 5-тен кіші. Жақсы? Енді келесіне тоқталайық. Бұл да дәл сондай. X 2 мен 5-тің арасында орналасқан. Бұл жерде X 2-ден строго түрде үлкен, қатаң түрде үлкен, бірақ 5-ге тең бола алады, немесе одан кіші деп қарастырамыз. Енді мына жерге қарайықшы. X 2-ден қандай? X 2-ден үлкен, дұрыс па? Біз бұны былай белгілейміз. X 2-ден үлкен не тең? Яғни X үлкен 2-ден үлкен бола алады, немесе тең бола алады, я? Яғни біз осылай қарастыратын боламыз. Және оқшар ең соңғы түріне келек. Бұл жерде X дегеніміз 5-тен қандай? Строго кіші, яғни X кіші 5-тен деп қарастырады екеміз. Сонымен оқшар, біз осындай сан аралықтарын үйрендік. Енді осының жалпы ережелеріне тоқталып өтейік. Жалпы ережелері бойынша мына жерде бірнеше мысалдар берілген. Осы мысал бойынша атаулары және олардың теңсіздіктерін қарастыратын боламыз. Мысалы, минус 1 мен 4. X егер де минус 1 мен 4-тің аралығында орналасатын болса, біз оны координаталық түзуде минус 1 мен 4 деп осылай белгілейді екенбіз. Бұның мағынасы оқшар, X дегеніміз минус 1 мен 4-тің арасындағы кез келген сан болады, бірақ минус 1 мен 4-ті алмаймыз дегенді білдіреді. Оның белгіленуі, мына көріп тұрғанымызда, екеуде жай жақша минус 1 мен 4, және бұның атауы интервал деп аталады. Келесінде оқшар, егер де x 2 мен 7-нің арасында болса, бұл жерде біз 2 мен 7-ні тік жақша, яғни 2 мен 7-ні біз жабық нүкте ретінде белгілейміз. Неге? Өйткені бұл жерде қарап отсақ, x пен 2 мен 7-те мына жерде не тең деген бар, я? Тең деген белгісі бар. Сондықтан бұл бізде кесінді деп аталады. Бұның атауы кесінді екен. Келесінде оқшар, минус 3 пен 2-нің арасында орналасқан, x минус 3-ке тең бола алады, бірақ 2-ке тең бола алмайды. Жақсы ма? Бұның аты жартылай интервал деп аталады. Көріп тұрғанымыздай, мына жерде и минус 3 жабық нүкте болғандықтан, минус 3-те біз тік жақша қоямыз, 2 ашық нүкте болғандықтан, 2-ке біз жай жақша қояды екенбіз. Және соңғысында бұл сәуле, егер x дегеніміз 5-тен үлкен болатын болса, онда 5-тің оң жағын бойымыз сәйкесінше тік жақ x 5-тен плюс x-ке дейін болады, және бұның аты сәуле. Ал егер де x 6-дан кіші болып, және 6-ны қабылдамайтын болса, онда бұл бізде ашық сәуле деп аталады екен. Оқшар, осы ұғымдардың барлығын жақсылап жаттап аламыз, жазып аламыз, өйткені бұл заттың барлығы кез келген теңсіздікте керек болатын дүние. Осы ережені жақсылап жазып алайық. Енді оқшар келесі тақырыпқа өтейік. Енді осыған байланысты практикалық тапсырма. Төменде көріп тұрған сан аралықтан жазыңдар. Біз осылардың әр қайсын жазайық, я? Бірінші және сан аралығын, атауын дегеннің барлығын толтырайық. Бірінші есепте қарайық. Бұл бізде ата қалай аталады? Бірінші есепте бұл сәуле. Таза сәуленің өзі. Бұл сәуле қарайтын болсаңдар, минус шексіздік пен x-тің арасында орналасқан, яғни минус шексіздік пен 8-дің арасында орналасқан, қателестім, 8-дің арасында орналасқан, және 8 бұл бізде тік жақша болады, өйткені 8 боялып тұр. Және бұны біз x-қа салатын болсақ, x 8-ден қандай кіші, яғни x кіші не тең 8 деп жазады екеміз күшті. Енді дәл сондай екінші есепті бірге шығарып көрейік. Екінші есепті бірген шығарғанда бұл есепті өздерің шығарғандарың дұрыс болады. Мен келесі үшінші тапсырмаға бастаймын. Үшінші тапсырмада қарандар, бұл бізде аты қалай аталады? Бұл кесінді деп аталады. Кесінді бұл қандай аралықты көрсетіп тұр? Тік жақша минус қадымғы 13 пен менің арасында 18 жарымның арасында орналасқан. Дұрыс па? Немесе x-ті ортасына қоятын болсақ, бұл x ненің арасында орналасқан, 13, x және 18 жарымның арасында орналасқан екен. Және оқшар келесі 5-ші тапсырмада бұл бізде жартылай кесінді.
или жартылай интервал деп аталады, кесінде емес, жартылай интервал деп аталады. Бұның аралығы минус 9 бен 4, минус 9 деген бұл бізде жай жақша, 4 дегеніміз бұл бізде тік жақша болады. Ал егер де x-кі салатын болсақ, x ненің арасында орналасқан минус 9-дан үлкен, және 4-тен кіші нетен. Яғни қарайтын болсаңдар, 4 жабық нүкте болғандықтан, 4-тен кіші нетен деген таңба қойылды, ал минус 9 бұл бізде ашық нүкте болғандықтан, x қатаң түрде минус 9-дан үлкен. Және оқшар 7-ші тапсырманы тоже шығарамыз. 7-ші тапсырма бұл бізде ашық сәуле деп аталады. Не үшін? Өйткені мұна минус 2.6-1 бізде боялмаған. Ал бұның белгіленуі, мұнда минус шексіздік таңбасын қойсақ, бұл минус шексіздіктен минус 2.6-1-нің аралығында жатыр. Және оқшар, мұнда x-ті қоятын болсақ, x минус 2.6-1-ден кіші. Кіші болғандықтан біз x кіші минус 2.6-1 деп жазады екеміз. Жалпы оқшар, бұл тапсырмада, бұл тапсырманың мағынасын түсіне алдық деп ойлаймын. Яғни біз бұның атауын, интервалын және олардың сан аралықтарын көрсеттік. Күшті. Енді оқшар, қазір біз бұлай жасаймыз. 2-ші, 4-ші, 6-ші, 8-ші тапсырмаларды әркім өзі шығарады. Одан кейін барып, жауаптарын салыстырамыз. Егер дайын болсақ, пауза қойып бастайық. Және оқшар көріп тұрғанымызда шешімдері дайын болды. Міндетті түрде шешімдерімізді тексеріп аламыз. Және осыған байланысты конспектімізді жазып, дайын болайық. Так, келесі тапсырмада сан аралығын координаталық түзуде кескіндендер деген тапсырма берілген. Бұл тапсырманы оқшар өзіміз шығарсақ, мен біріншісін көрсетейін, және сол бойынша қалған тапсырмаларды өзіміз көрсетеміз. Координаталық түзуде саландар дегенде, бірінші тапсырманы былай жасаймызда, минус 3 пен 5-ті белгілейміз, минус 3 бізде жабық нүкте, және 5-те бізде жабық нүкте болады, және осының арасын бөлейміз. Болды, біз осының барлығын неде көрсеттік, координаталық түзуде көрсеттік. Дәл солай қазір 2-ден бастап, 8-ші тапсырма дейінгі барлық тапсырманы орындап тастайық. Сәттілік! Және міне оқшар, шешімдер де дайын болды. Міндет түрде шешімдермен тексеріп аламыз. Егер де барлығы дайын күшті болса, онда келесі практикалық тапсырманы бастайық. Келесіне бізде қандай практикалық тапсырма берілген? Мына теңсіздіктердің шешімін сан аралығымен жазыңдар деп айтылған. Енді мен біреуін көрсетейін, сол бойынша қалғандарын жазатын боламыз. X артық 7.5. Бұны мен қалай жазамын? Бұл дегенім, бұл 7.5-нан плюс шексіздік дегенді білдіреді, иә? Бірінші есептің шешімі осы. Дәл сол секілді қазір оқшар 2-ден бастап 8-ші тапсырмалардың барлығын осы түрде жазатын болайық. Пауза қойып, бастайық. Так, олай болса, онда шешімдеріне тоқталайық. Шешімдері бұл бізде мынау болды. Осы бойынша оқшар қазір тексеріп аламыз. Барлығы дұрыс болса, бүгінгі тақырыпты жақсы түсіндіңдер деп ойлаймын. Яғни тақырып қатты қиын емес, 6-шы сыныптың қайталауы болатын. Енді біз көріп тұрғанымыздай, интервал бар, жартылай интервал бар, кесінді бар екен. Сәуле бар екен, ашық сәуле бар екен, иә? Яғни осылардың барлығын біз не аралығында көрсеттік, сан аралығында көрсеттік, қос теңсіздік түрінде көрсеттік, және оны интервал бойынша жаздық. Так, бүгінгі тақырып түсінікті болса, оқшар, келесі сабақта кездескенше, келесі сабақта біз осы сан аралығына байланысты бірігу және қосу тақырыптарын өтетін боламыз. Сау болыңыздар!